Ең бірінші бақытым халқым менің, соған берер ойымның алтын кенін. Ол бар болса, мен бармын қор болмаймын, қымбаттырақ алтыннан нарқым менің. Ақын Мұқағали Мақатаев қалай әдемі жырлаған. Отан біздің үйіміз, отан біздің қорғанымыз, барымызда нарымыз. Ал сол туған жердің үмітін артқан ұландары, менің алтын достарым, қалдарың қалай? Республика күні құтты болсын! Мерекемізге орай сендерден құттықтаулар мен сәлемдемелер күтеміз. Сондай-ақ, бүгінгі атаулы күн туралы ойларыңды айтып, бөліссеңдер де болады. Біз Монша екеуміз сіздердің қоңырауларыңызды күтеміз. Ал достар, бүгінгі күннің сұрағын қояйын. Экранға зер салып, мұқият тыңдаңдар. Мемлекеттік туымыздың авторы кім? Байланыс нөміріміз өзгерген жоқ. 79-77-71, 79-77-72. Астана қаласының коды 8-71-72. Я, достар, бүгін бізде мереке. Бұл атаулы күнді тойлаудан бұрын тарихын, құндылығын, мән-мағынасын түсініп алған дұрыс. Айтыңдаршы, осы күнге деген не үшін бұл мерекені тойлаймыз, оны неліктен атап өтеміз деп ойлайсыңдар. Ендіше мен сендерге айтып берейін. 1993 жылы 25 қазан күні республиканың жоғарғы кеңесі еліміздің егемендігі туралы декларация қабылдайды. Бұл біздің отанымыздың болашағы үшін маңызды қадам еді. Осылай Қазақстан тәуелсіздіктің алғашқы қадамын жасады. Яғни жеке дара Қазақстан деген мемлекет атанып, шекарасы бекітілетін болды. Ата-бабаларымыз біз үшін ұлан ғайыр аймақты сақтап, оны бізге аманаттап қалдырды. Ендігі жерде біз балалар сол кең далаға ие болып, еліміздің дамуына үлес қосуымыз керек. Ол үшін әрине біздің тәрбиелі әрі білімді болғанымыз өте маңызды. Ендіше әр мереке мен атаулы күндердің тарихына, мағынасына үңілуді ұмытпаңдар, достар. Әрқашан білім көкжиектерін кеңейе түсін. Қазіргі еліміздегі балаларға арналған жаңалықтарға көшпес бұрын бізге хабарласқан алғашқы көрерменіміз бар екен. Эфирге қосайық. Алло. Алло. Досым, сәлем. Сәлем. Ал, сұраққа жауап бермес бұрын бірінші теледидарды өшіріп таста, жарай ма? Иә. Ал, өшіре ғой. Танысайық. Есімің кім? Бауыржан. Бауыржан, қай өңірден хабарласып тұрсың? Қызылорда. Бәрекелді. Бауыржан, мереке құтты болсын. А? Мереке құтты болсын. Рахмет, сізге де. Рахмет. Бәрекелді, ендіше мерекеге байланысты тілегіңді айта ғой, Бауыржан, алдымен. Иә, өкінішке қарай байланысымыз үзіліп кетті. Достар, бізге хабарласпас бұрын, дос, міндетті түрде теледидардың дауысын өшіріп тастаңыздар, жарай ма? Ол бізге кедергі жасайды. Ал, достар, дәл қазір баршамыз бірге жаңалықтарға зер салайық. Дәл қазір эфирде Балапан Ньюс Айдары. Астана қаласындағы нөмір 34-ші орта мектебі жұма әр сейсенбіде ұлттық құндылықтар күнін ұйымдастыру жүр. Бұл күні оқушылар мен ұстаздар қауымы қазақы ою өрнектегі шапан, көйлек, тақияларын киіп келеді. Біздің мектепте ұлттық құндылықтар күні болады. Әр жұма сайын үзілістерде ұлттық құндылықтарға арналған ойындар, мақал-мәтелдер айтылады. Және ұтқан адамдарға бауырсақ беріледі. Ұлттық киімде киініп келу күні болады. Әр сабақта салт-дәстүрімізді дәріптейтін әңгімелер айтылып, оқушыларға сұрақтар қойылады. Ал үзіліс уақыты тіптен ерекше. Балалар ұлттық ойындар ойнап, бір сергіп алады. Маған ұлттық киім киген ұнайды. Өйткені ерекше оюлармен, тастармен әшекеленген. Ұлттық киімді кигенде мен өзімді ерекше сезінемін. Ұстаздардың айтуынша, сейсенбі күнін оқушылар асыға күтеді екен. Сондықтан да мектеп ұжымы толсын сый дайындап, осы күннің қызық өтуіне барын салып дайындалады.
Nömrü 87-ci mektep gimnaziyasının okuşları Respublika gününe oray sınıptar arasında merekelik flashmob ötkizdi. Balalar tuğan jerge, rämizderge degen süyüspenşiligin suret arqılı jetkizuge tırıstı. Birlikte salgan kartinaları mektep törünen orın aldı. Жақында Ұлттық музейде Республика күніне орай егемендік ел тұғыры атты квест сабағы өтті. Мақсаты музей жәдігерлері арқылы еліміздің тарихымен танысып, отанға деген сүйіспеншілікті арттыру. Шараға қатысқан оқушылар тарихи сұрақтарға жауап беріп, түрлі тапсырмаларды орындады. Қосымша өз өнерлерін көрсетіп, командасын алға жетеледі. Ya dostlar, balalardın patriotlık sezimin oyatar öte keremet çaralar ötken eken, ulttık kundılıklar künü özge mektepkerge de ülgü bolatını sözsüz. Erkaşan salt tastırımızdı dərptep ülkündürden batalıp, alıqsa bölünüp jüretin ırpağ bolayık. Balalar, kestik pe jarayım mı? Al dəl qazır, bizge xabırlasqan tağda bir körermenimiz bar. Eferge qosayıq, alo. Alo. Salim. Salim. Tansayıq, esimin kim? Арин Дана Ерболат кызы. Ким? Арин Дана Ерболат кызы. Тамаша, бәрекелді. Қай өңірден хабарласып тұрмыз? Астана. Тамаша, жасыңыз нешеде? Мен жасым 6-да. Керемет. Мереке құтты болсын. Рахмет. Ал енді ше осы мерекеге байланысты өзіңнің тілегіңді айта ғой. Не тілейсің осы Қазақстан халқына? Başa Kazakistan'dakilerde kutluktaymın. Tamasha. Jasıklılık tüleymin. Bärekeldi, aytkanın gelsin. Al sen tuğan jer, otan turalı, taqpaq öleng beresin. Erken birinci sınıp, altın küzden birinci orın alsın. Bärekeldi, men de senderge sättilik tüleymin. Al, sen otan, tuğan jer turalı taqpaq bilesin be? Білмеймін. Жарайды, ендеше бүгінгі біздің сұрағымызға жауап бере ғой. Мемлекеттік туымыздың авторы кім? Сәкен Ниязбеков. Тамаша, біз сенің жауабыңды қабылдадық, хабарласқаныңа көп-көп рахмет. Сені де мерекемен шын жүректен құттықтаймыз. Мен сәлем жолдасам бола ма? Әрине болады. Кімге сәлем жолдаймыз? Mangulya'dağı barsa tuğustarma, nağaş ağalarma. Selim yoldayım. Aha, bärekelde. Tamasha, Bayan Ülgey öngüründe tıratın bizden körermender Balapan arnası mündetti türde kuret dep men senemin. Jene senin selemin jetti dep oylaymın. Ya, dostlar, bizge xabarlasıñızdar. Bizden balans nömerimiz 797771, 797772. Astana qalasının kodı 8-71-72. Bugünkü bizden efirimizden sırağı memlekettik tuğumuzdan avtırı kim? Eğer de jawabın biletin bolsañdar, dostlar, bizge mündetti türde xabarlasıñızdar. Al däl qazır biz ädettegidey dästür boyunşa Dara Bala Aydarına köşeyik. Bugün bizge qonaqqa Rahmatulla esimli dostumuz kelip otur. Al, hoş geldin Rahmatulla. Hoş gördük. Köngül kiyin qalay? Köngül kiyin jaqsı. Qalın qalay? Jaqsı. Sal tamağın orp bolğan sıyaqtı qoy, ya? Ya, suuq, suuşıp qoyğansın ba, älde qalay? Солай шығар. Бәрекелді, жақсы. Жылы киіну жүр, жарай ма, ауырма. Ал енді бүгін республика күні, мереке құтты болсын. Бірге болсын. Тамаша, енді сен егемендік, тәуелсіз ел дегенді қалай түсінесің сенің ойыңша? Егемендік, тәуелсіз ел дегеніміз ол біздің бала кезімізде туып өскен өзіміздің жеріміз. Ата бабаларымыз осы заманға дейін бізге біз үшін елімізді, жерімізді қорғап аман алып. Найзаның ұшымен, біліктің күшімен солай емес пе? Бәрекелді, жарайсың. Ал ендеше сұхбатымызды жалғастырмас бұрын, дәл қазір сен жайында дайындаған сюжетімізге назар аударайық, жарай ма? Рахматуллах Жанатхан. Абай Құнанбайұлы атындағы нөмірі 87-ші мектеп гимназиясының 5-ші сынып оқушысы. Көркем сөз бағытындағы республикалық конкурстардың жеңімпазы. Абайдың 60-қа жуық өлеңін жатқа біледі. Бос уақытында спортпен шұғылданады.
Керемет, Рахматулла, абай атамыздың өлеңдерін жатқа біледі екенсің. Жақ, енді соның ішінде ең бір өзіңе жақын өлең, жақсы көретін өлең қайсы? Менің өзіме жақсы көретін өлеңім ол Абайдың сенбе жұртқа тұрса да қанша мақтап деген өлеңі. Енді сол бірінші аттаған өлең сол шығар? Иә. Бәрекелді, бізге айтып бересің бе? Сенбе жұртқа тұрса да қанша мақтап, әуретеді ішіне қулық сақтап. Өзіңе сен өзіңді алып шығар, қайратың мен ақылың екі жақтап. Өзіңе сенгіштікпен әуретпе, құмарпаз болып мақтанды қуып кетпе. Жұртпен бірге өзіңде қосалдасып, салпылдап сағым қуған бойыңа еппе. Қайғы келсе қарсы тұр құлай берме, қызық келсе қызықпа оң қақ кәрме. Жүрегіңе сүңгіде түбін көзде, сонан тапқан үшін асыл тастай көрме. Ой, бәрекелді. Тамаша, енді сол осы өлеңнің мағынасын бізге айтып берші. Не жайында жалпы? Мүмкін біздің кейбір көрермен сәл түсінбей қалған шығар. Бұл өлеңнің мағынасы, мысалы, саған бір қиындық тұрса, ешкімге сенбей, тек қана өзіңнің ақылың мен қайратыңа сеніп, өзіңді жаман нәрселерден алып шығу. Бәрекелді, өте тамаша. Енді одан бөлек қандай ақындардың өлеңдерін жаттайсың, қандай ақындардың өлеңдерін жатқа білесің? Абай Құнанбайұлынан бөлек мен Мұхтар Әуезовтің өлеңін білемін. Кел балалар оқылық деген сол өлеңіне үзіндісін айтып бердім. Ол Ыбырай Алтынсариннің өлеңі емес пе? Абай Алтынсарин. Жақсы, ал ендеше оқып берейік, оқып берейік. Кел балалар оқылық, оқығанды көңілге ықылас пен тоқылық. Оқысаңыз балалар шамнан шырақ жағылар, тілегенің алдынан іздемей ақталар. Бәрекелді, тамаша, жарайсың. Ал енді қандай байқауларға қатыстың осы күнге дейін? Осы күнге деген Абайдың көптеген байқауларына қатыстым. Мақал мәтелдерден, өлеңдерден, қара сөздерінен, қара сөздерге қатысып, жүлдегер атын. Тамаша, керемет. Енді менің білуімше, сен оқитын мектепте мұражай бар. Солай емес пе? Сен сол мұражайда қызмет етесің бе, әлде қалай? Біздің мектепке қонақтар келгенде сол музейді ішін таныстырамын. Біздің музей үш бөлімнен тұрады. Біріншісі Бала Абай, Ақын Абай, Хәкім Абай. Біз Бала Абай бөлімінде Абайдың оқыған медресесі, Ахмет Риза медресесі, оның қай жерде тұрғаны, балалық шағы, әжесі Зере мен анасы, Ұлжанның Абайды қалай тәрбиелеп өсіргені, оның бала кезіндегі ойнаған ойындарымен танысамыз. Бәрекелді. Ал Ақын Абайда біз Абайдың ақындығы, яғни сол медресе оқып бітірген кездегі өмірбаянымен танысамыз. Хәкім Абай ол Абай өмірдегі және де Абайдың шәкірттері, Абайды зерттеген ғалымдармен танысамыз. Бәрекелді, тамаша. Енді сенің айтқаныңды тыңдап, мен сол ішінде керек мұражайды көргім келіп кетті. Олай болса, дәл қазір сол мұражай жайында бізде сюжет бар, соған назар аударайық, жарай ма? 13 жасында қайтадан өзінің еліне қайтқан. Бұл медреседе 3 жыл оқыған. Ол сол Ахмет Риза медресесінде оқыған кітаптары. Ол сол Ахмет Риза медресесінде оқығандағы әртүрлі достары. Ол Семей қаласындағы Проходская школа. Бұл біздің мектепке берілген сый сияпаттар. Бұл қазақ сұлтандары шәкірт Абай, Семей қаласындағы Тілімбай мешіті, бұл Құнанбай. Кәдімгідей қолыңа таяқты ұстап алып күшті түсіндіреді екенсің. Жалпы енді бұл мұражайға сен қалай тап болдың? Сені әлде балаларды іріктеп алды ма? Жоқ, біз ең басында біздің мектепте Абайтану үйірмесі ашылды. Сол үйірмеге ағам екеуміз келіп қатыстық. Сол үйірмені жүргізген бізде Алмахан апайымыз болатын. Алмахан апайыма рахмет айтамын. Ең басында Алмахан апай маған Абайдың қара сөздерін бірден жаттау ұсынған жоқ. Басында тіл жаттықтыратын сөздерді жұмбақтарды ұсынды. Мен соларды жаттай келе ойым дамып, Абайдың өлеңдерін қара сөздерін жаттауды шештім. Тамаша, жарайсың. Енді одан бөлек басқа бір мұражайларға барып көрдің бе? Осы Астана қаласындағы? Астана қаласындағы Ұлттық музейге барып көрдім. Және де Семей қаласындағы Абайдың музейіне бардым.
Баа келди. Бирок сонун ичинде өзүңө бир эң эсте калган жадыгерлердин бири кандай жадыгер? Биз ошо Астанадагы Казакстан Республикасынын музейине барган кезде, ичинде биз ежелги замандын мамонт пезондорун көрдүк, канкаларын, археологтордун жумуштарын көрдүк. Сол ежелги замандагы кыймдарды. Яны палеонтология бөлүмү го, э? Иә. Тамаша, керемет. Ал энди болашакта өскөндө ким болгуң келет? Өскөндө актер болгуң келет. Актер. Тамаша. Мүмкүн болашакта уло Абай атамыздын ролун сомдойтун чыгарсың, э? Солай эмеспи? Тамаша, өтө керемет. Энди одан бөлөк бос убактыңды эмнеге арнайсың? Эмне менен айналысасың? Бос убактымда спортпен шугулданам. Кандай спорт түрү? Амой. Бәрекелді, тамаша, бұл да жақсы бір өнерлердің бірі. Ал енді сүйікті пәнің қандай? Мен біліп тұрмын жауабын жалпы, әдебиет шығар, иә? Сүйікті пәнім қазақ әдебиетінен математика. Бәрекелді, тамаша. Енді дәл қазір мен қарап тұрмын, өзіңмен бірге домбыраңды арқалап келіпсің. Бізге студияға келген қонақтар міндетті түрде өзінің өнерін көрсетеді. Ал бізге бір ойнап беретін шығармаң бар шығар, иә? Ал жақсы баршамыз бірге тыңдайық. Келді, тамаша, жарайсың енді домбыраны көп болды ма үйренгеніңе? Бір 3-4 айдай болды қатысып жүргеніме домбыра үйірмесіне. Яғни домбыра үйірмесіне де қатысасың ғой, солай емес пе? Енді одан бөлек мына Ақбұлақ деген ән ғой менің білуімше. Енді достар, біздің қонағымыз Рахматулланың дауысы сәл кішкене ауырыңқырақ қалды, әйтпесе Ақбұлақ әнін бізге шырқап береді, солай емес пе? Ал енді одан бөлек қандай шығармаларды білесің? Одан бөлек көбінесе мен сабақтан бос уақытында Абайдың өлеңдерін және қара сөздерін жаттаймын. Тамаша, жарайсың. Я, достарым, бұл Балапан Лайф бағдарламасы. Бүгін бізде мерекелік эфир. Біздің байланыс нөміріміз 797771, 797772, Астана қаласының коды 871-72. Бүгінгі мерекеге байланысты тілектеріңіз болса, сәлемдеріңіз болса, хабарласыңыздар. Және бүгінгі эфиріміздің сұрағын сендерге қайталап өтейін, достар. Мемлекеттік туымыздың авторы кім? Және бізге хабарласқан тағы да бір көрерменіміз бар. Дәл қазір эфирге қосайық. Алло. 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 Сәлем. Сәлем. Аха, есімің кім, танысайық. Алло, сен досым, сен байланыстасың. Я, өкінішке қарай байланысымыз үзіліп кетті. Достар, тағы да сіздерден бір өтініш. Бізге хабарласқан кезде міндетті түрде теледидардың дауысын өшіріп, немесе басқа бөлмеге кетіп қалыңыздар, жарай ма? Теледидардың дауысы бізге сұхбаттасқанға бөгет жасайды. Я, достар, біз сұхбатымызды жалғастырамыз. Дәл қазір бізге студиямызға келген қонақ Рахматулла есімді досымыз. Ал, Рахматулла, біз келген қонақтармен міндетті түрде ойын ойнаймыз. Сен мен ойын ойнасаң бола ма? Ал енді біздің ойынымыздың аты тұлғалар. Дәл қазір мен сенің саған осы әлемге және Қазақстанға белгілі тұлғалардың суреттерін көрсетемін. Сен сол қай тұлға кім екенін айту керексің, жарай ма? Ал ендіше алғашқы біздің мақтанышымыз Димаш Құдайберген. Димаш Құдайберген жақында ғана Қазақстан Республикасының халық әртісі атағын алған әнші. Солай емес пе? Білесің ғой, бұны? Ал енді бұл кісінің қандай әндерін білесің? Мен көбінесе Димаштың әндерін тыңдаймын. Бәрекелді. Ал қандай әндерді тыңдайсың? Мысалы Ақбұлақ деген әнді тыңдаймын. Солай ма? Жақсы, тамаша. Мынау Бауыржан Момышұлы. Бауыржан Момышұлы, тамаша. Соғыс ардагері, батыр. Шығармаларын білесің бе? Шығармаларын. Ұшқан ұя. Ұшқан ұя кітабын оқыған. Тамаша, бәрекелді.
Волоколамск таш жолу. Тамаша, бәрекелді, керемет. Ал ендеше жалғастырайық, мынау. Абырай Алтынсарин. Жоқ, шатаспа. Саяхатшы, Қазақтан шыққан этнограф, ғалым, Шоқан. Шоқан Уәлиханов. Шоқан Уәлиханов, әрине жарайсын. Ал мына бір тұлға кім? Оян Қазақ. Жақында ғана фильмі шыққан еді осы. Міржақып Дулатов. Әрине, тамаша, Міржақып Дулатов. Ал енді шығармаларын білесің бе? Шығармалар Оян Қазақ деп. Тұңғыш роман жазды, білесің ғой? Қандай? Тұңғыш романы Бақытсыз Жамал. Тамаша, бәрекелді, керемет. Және енді бұл тұлғаны сен бір еш қиналмастан жауап беретін шығарсың, иә? Бұл? Абай Құнанбайұлы. Абай Құнанбайұлы. Абай Құнанбайұлының әндерін айтшы, қандай әндері бар? Оның «Сегіз аяқ» деген, «Өлең сөзінің патшасы», «Сөз сарасы», «Көзімнің қарасы» деген. «Көзімнің қарасы», «Жер үстінде жарғай». Тамаша, бәрекелді. Және? Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев. Бұл? Біздің еліміздің? Біздің еліміздің президенті. Тамаша, жарайсың, рахматулла. Саған көп-көп рахмет. Ендеше бүгінгі мерекеге байланысты өзіңнің жүрек жарды тілегіңді және Балапан арнасына тілегіңді арнасаң. Мені шақырғандарыңызға рахмет. Осылай жылдан жылға дами беріңіздер. Елімізде тыныштық орнасын, еш жамандық болмасын. Жылдан жылға дами берейік. Бәрекелді. Көп-көп рахмет, рахматулла. Енді әрине, біз студияға келген қонақтарға міндетті түрде қонақтарды құр қол қайтармаймыз. Мынау мінекей керемет кітап, менің сүйікті кейіпкерлерім кітабы саған. Бәрекелді, көп-көп рахмет келгеніңе. Достар, біз бүгінгі эфирімізді жалғастырамыз, мерекеміз құтты болсын. Бүгінгі эфиріміздің сұрағын сендерге тағы да қайталайым, достар. Мемлекеттік туымыздың авторы кім? Егер жауабын білсеңіздер, бізге міндетті түрде хабарласыңыздар. 79-77-71, 79-77-72, Астана қаласының коды 8-71-72. Мен сіздердің қоңырауларыңызды асыға қуана күтемін, достар. Және дәл қазір эфирімізді Тренд Тайм айдармен жалғастырайық. Достар, бүгінгі мерекелік эфирімізді біз жалғастырамыз. Біздің байланыс нөміріміз 79-77-71, 79-77-72. Бізге хабарласқан тағы да бір көрерменіміз бар екен. Дәл қазір эфирге қосайық. Алло. Менің атым Қасым. Қасым, жақсы, тамаша. Қай өңірден хабарласып тұрсың? Мен Астана қаласынан хабарластым. Тамаша, жасың нешеде? Мен бестемін. Тамаша, Қасым, бүгін қандай мереке білесің бе? Республика мерекесі. Тамаша, бәрекелді. Қасым, сен отан, туған жер туралы өлеңдер білесің бе? Білем. Айтып бере қойшы бізге. Жеңіс қашқының отан немен. Отан дала көсілген, қынам болса кешірген, отан ана әділі менің мұнсыз өсірген. Тамаша, жарайсың, Қасым.
Көп көп рахмет саған. Ал ендеше бүгінгі біздің эфиріміздің сұрағына жауап бере ғой. Мемлекеттік туымыздың авторы кім? Шәкен. Шәкен Ниязбеков. Бәрекелді, жақсы. Біз сенің жауабыңды қабылдадық. Ал ендеше бүгінгі осы мерекеге тілегіңді айта ғой, Қасым. Не тілейсің осы қазақ еліне, қазақ жеріне, көрермендерге? Астанамыз ашық болсын. Еліміз тыныш болсын. Бәрекелді, Қасым. Айтқаның келсін. Саған көп-көп рахмет хабарласқаныңа. Жақсы, жарайсың. Сау болуға, эфирді соңына дейін көр, соңында біз дұрыс жауапты айтамыз. Я, достар, Балапан арнасының әлеуметтік желдегі парақшаларына жазылуды ұмытпаңдар, пікір қалдырыңдар, лүпіл басыңдар. Ал жас тілші Айдар бойынша кішкентай досымыз балақайлардан сауалнама жинапты. Қызық шыққан сияқты, бірге көрейік, жарай ма? Сәлем, достар, менің есімім Арайлым. Мен бүгін 25-ші қазан мерекесіне орай адамдардан сауалнама сұрайтын боламын. Патриоттық ән немесе таппақ айтып беріңізші. Айтып берейін. Мен қазақпын, сен қазақсың, ол қазақ. Біздер үшін ата-бабам көрді азап. Мүмкін емес сенің осал болуың, сол жандардай рухты, мақты бол ғажап. Сәлеметсіз бе? Сіздің есіміңіз кім? Сәлеметсіз, менің есімім Асылжан. Менің есімім Арайлым болады. Сіз маған 25-ші қазан мерекесіне орай патриоттық ән немесе таппақ айтып берсеңіз. Әрине, мен Абай Құнанбаев, ғылым таппай мақтанба өлеңін айтып берем. Ғылым таппай мақтанба, құмарланып шаттанба, ойнап пұсқа күлеуге, бес нәрседен асық бол, бес нәрсеге ғашық бол, адам болам десеңіз. 25-ші қазан мерекесіне орай маған патриоттық ән немесе өлең айтып берсеңіз. Әрине айта аламын. Мен едім, мен нарында жүргенде енереген ер едім, Исатайдың барында екі тарбан бөредім, қай қазақтан келмедім, бір қазақпен теңедім. Я, досым, осылай саған да тосынан сауал қойса, немесе туған жер тақырбында өлең оқып берістесе, сен дайынсың ба? Отан, туған жер туралы тақпақ білесіңдер ме? Қане, білсеңдер бізге хабарласып айтып берсеңдер болады. Байланыс нөміріміз 79-77-71-79-77-72. Біз асыға күтеміз. Ал, достар, бізге хабарласқан тағы да бір көрерменіміз бар. Дәл қазір эфирге қосайық. Алло. Алло. Сәлем, досым. Сәлем. Есімің кім? Нұрмұхамед. Нұрмұхамед, қай өңірден хабарласып тұрмыз? Қарабақ, Алуа. Тамаша, бәрекелді. Нұрмұхамед, айта қойш, мемлекеттік туымыздың авторы кім? Өкінішке қарай байланысыз үзіліп кетті. Қазір, достар, біз бағдарламамызды менің мақтанышым Айдармен жалғастырамыз. Бірге тамашалайық. Сәлем, достар, менің атым Ерелім. Мен бүгінгі бәйтеректі сендерге таныстырамын. Бұл бәйтерек галереясы. Менімен тамашалаңыздар. Енді бәйтерекке көтерілейік. Біз бәйтерекке көтерілдік. Бәйтерек Астанадағы ең әдемі ғимарат. Биіктігі 97 метр. Біз ең жоғарға бөлігі аялы алақанға бара жатырмыз. Бұл аялы алақан. Балалар, бұл жерде қолын қойсақ, тілектері орындалады. Менің мақтанышым Астана. Менің мақтанышым бәйтерек.
Ya mine dostlar, osmen 30 minut vaqtta öte şıqıptı. Egemendigimiz jasay bersin. Bugünkü suraqtın jawabı memleketlik tuwımızdın avtoru Şäken Niyazbeков atamız. Dürüş jawabın aytqan astanalıq bizdin Dana esimdi dostumuz birinci bolıp xabarlasdı. Sıylığında arnamızdan alıp kete qoyıp. Dostlar, mereke kuttu bolsın. Her tanımız araylap atkay. Körüskenşe dostlar, biz sizlermen Monşaq ekemiz jumağa deyin. Koştasamız, sağ olundar dostlar.